таңғала шабыт. Көтеріңкі көңілкей, жарқын эмоция. Күн сайын мереке, сергектік пен позитив. Махаббат пен сенің алматың. Қайырлы таң, қымбатты көрермен. Арма ардақтағайын. Я, жаңа күн тек қана жақсылыға келсін, біз сіздермен біргеміз. Я, тәтті шайларыңызды алдарыңызға алып, экранға келіңіздер. Иткені біз бастаймыз. Күліп оян Алматы. Қымбатты көрермен, бүгін 22-ші қараша сейсенбі. Бұл күн әлемнің бірқатар елінде ұлдар күні аталып өтеді. Халқымыз ұл баланың орны мен тәрбиесіне ерекше көңіл бөлген. Сондықтан бұл мереке бізге де жат емес. Шынымен де ұлы бардың ұрпағы бар деп айтқан болатын. Дұрыс айтасың, Айнұр. Енді дәл осы ер бала ертеңгі әке отанның қорғаушысы, отбасының тірегі. Сондықтан ұлдарымыз нағыз азамат деген атқа лайық болып өсе берсін. Ал енді таңғы студияның бүгінгі бағдарламасына келсек, бүгін сіздерді әдеттегідей қызықты да пайдалы ақпараттар легімен қуантамыз. Алғашқы қонағымыз біздің Гүлзат Мергенқызы. Енді жалпы бұл енді адамдар қарызға батырған микронесие жайлы айтып береді, қыр-сырын түсіндіріп береді. Микронесие аларда біз нені ескеруіміз керек? Біздің қаржатымызды, қалтамызды есептей білуіміз керек. Яғни бұл жерде қаржылық сауаттылық керек. Дұрыс айтасың, Айнұр. Ал енді біздің келесі қонағымыз жас әнші, гитарашы, өнерпаз Нұртуған Қазиев. Қонағымызбен шығармашылық жайлы сұхбаттасамыз, әсем әнін тыңдаймыз. Бір сөзбен айтқанда бүгін тамаша эфир болайын деп тұр. Енді қазіргі таңда, Айнұр, сен өзіңде көріп жүрген шығарсың, енді әлеуметтік желінің арқасында елге танылып жатқандар өте көп. Қаншама, әсіресе TikTok-тың арқасында. Бұл деген өте бір пайдасы зор платформа деп айтсақ болады. Енді шығармашылықпен айналысатын жандарға негізі бұл үлкен мүмкіндік, иә? Негізінде, иә. Өйткені көптеген өнер адамдары осы TikTok арқылы бум деп кәдімгідей звезда болып шығады. Жеңіл танылуға болады деп айтсақ қателеспейміз. Енді бұрын үлкен қалалардан шалғайда тұрсаң, айтулы сахналарға шығу, жаңағы телебағдарламаларға қатысу қиынның-қиыны болатын. Ал енді, Айнұр, өзің жаңа дұрыс айттың, бұл бум бата қалатта негізі өте жеңіл жүріп, солайша талант дарындарының барлығы өздерінің мына ішіндегі қасиеттерімен алдыға ғана жүріп, осы желі арқылы танылып, бірақ сода көп тұра алмай жатады. Ал енді жеңіл көтерілген жеңіл түседі деп бекер айтпаған екен. Енді осы TikTok арқылы қазір көптеген жаңалықтарды көріп отырамын. Солай ғой? Дұрыс айтасың. Сол жаңалықтардың қазір біразын тыңдайық. Кеттік. Қайырлы таң, құрметті көрермен, назарларыңызда TikTok жаңалықтары. Бірақ бұл жолы TikTok желісінің біз бен сіз білмейтін қызықтарын талқылайтын боламыз. Шынымды айтсам, TikTok-та көрер қызық қалмады. Бір апта бойы Төреғали Төреәлінің қарындасының тойын тойлаумен болдық. Олай болса, бұл жолы TikTok желісінің басқа да қызықты ақпараттармен танысатын боламыз. Негізінен орташа есеппен алғанда TikTok желісін қолданушылар уақыттарының 1-2 сағатын осы әлеуметтік желіге арнайды екен. Оны қолданушылардың басым бөлігі 18-35 жастағы адамдар. ТМД елдерінің арасында қазақстандық тиктокерлер әлі де көш бастап тұр. Бірінші орында Алина Хамяк, оқырмандарының саны 46 миллион, олай болса парақшасына кіріп, бір шолу жасап шығайық. Челлендж,
TikTok желісінде де Instagram желісі сияқты әртүрлі бағыттағы блогерлар бар. Бірі тамақ жасап, бірі үй жинап, бірі пранк жасап, түрлі қызықты видеоларын жүктеу арқылы танымал болады. Бірақ қазір TikTok-қа салынған кез келген видеоңыз үздіктердің қатарынан табылады десеңіз, қателесесіз. Себебі үздіктердің қатарына қосылу үшін таңдаған музыкаңыз танымал, түсірген видеоңыз сапалы болуы қажет. Осы айтылған деректерге үлкен мән беретін Yola House үздік үштікті түйіндейді. Ең үздік әлеуметтік желілердің ішінде TikTok желісі әлем бойынша 6-шы орында тұр. Ал Қазақстанда Instagram, Facebook, Telegram, WhatsApp желілерімен тең-бетен қолданылады. Елімізде TikTok желісін қолданушылар қатары күн санап артып келеді. Экран алдында отырған көрермен сіздерге арнайы сауалдарым бар. Сіз TikTok желісін белсенді түрде қолданасыз ба? Иә, немесе жоқ? TikTok желісі үшін қаншалықты жиі видео түсіресіз? Айына бірнеше рет? Аптасына бірнеше рет? Күн сайын? Немесе мен мүлде түсірмеймін? Осы аптаның жаңалықтар қорытындысы осындай, апта сайын Алматы арнасы қосулы болсын. Көрер қызық көп. Қош, сау болыңыздар. Рахмет, рахмет, Арай. Сен сұрағыңа жауап берейін. Менде TikTok бар. 37 мың подписчигім бар, бірақ мен күнделікті ештеңе жүктемеймін. Ештеңе. Ештеңе, бірақ менде 37 мың оқырман бар де. Иә, менде бірақ 37 мың оқырман бар. Сенде ше, Боржан? Мен шыны керек болса TikTok желісіне жақында ғана тіркелдім. Менде бар жоғы қазір 5 мың ба, 6 мың ба оқырманым ғана бар. Байқайсың ба? Қазір кезде біреудің инстаграмын ашсаң, шапкасында былай жазылып тұрады. 33 мың, TikTok-та 33 мың подписчигім бар деп. Демек, бұл да өте маңызды екен. Бұл үлкен жетістік. Бауыржан, жақында мен бір мәлімет оқыдым. Америкалық бір компания сұлулық және тартымдылық жайлы зерттей келе, көрікті адамдардың қызметте тез өсетін және көбірек табыс табатынын анықтапты. Енді талант пен қабілет бірінші орында тұру керек емес пе? Қалай ойлайсың? Сеніңше бұл әділетті ме? Енді Айнұр, шыны керек, оны әділетті, я болмаса әділетсіз деп енді айта алмаймын. Өйткені бәрімізде сұлықты жақсы көреміз, бұл табиғи заңдылық. Мысалы, екі адамның талант қабілеті бірдей делік, бірақ біреуі екіншісінен сұлырақ болса, міндетті түрде әдем адамға көбірек таңдау түседі. Яғни, біз әлемді көзбен сүйеміз. Солай, солай. Дегенмен Чеховтың керемет сөзі бар емес пе? Адамда бәрі көркем болу керек. Қабілеті де, киімі де, жанында, ойы да деген. Демек, сыртқы сұлулыққа ішкі мазмұнда білім мен қабілетте сай болса, сонда ғана нағыз сұлу адам деуге болатын сияқты. Дұрыс айтасың, енді ақыл оймен көркем болғысы келетін адам мазмұнды кітаптарды оқып, дүние танымын байытуға тиіс. Эстетикалық сөздері мен талғамын өсірем десе, мағыналы өнер туындыларын көріп, қабылдап үйрену қажет. Ал сырт бейнесін сұлу етем десе, қазір тіпті мүмкіндік көрді. Ой, шынымен де. Осы орайда Коко Шанельдің жақсы бір сөзі бар. Әрбір әйел сұлу болып тумайды, бірақ 30-ға дейін сұлу болуды үйренбесе, ақымақ болған дейді. Тура сенің сөзің ғой жаңа. Енді ақылды адамдар да бірдей ойланатын сияқты менің ойымша. Жақсы, енді әңгімемізді осы жерден үзіп, сұлулыққа арналған тейптер туралы сюжетті бірге көрейік. Көрекші. Беттегі әжімді тарттыру мақсатында пластикалық ота жасататындар саны жыл сайын артпаса азайған емес. Десе де бүгінде пышақ астына түспей-ақ уақыт салған сызықтарды кетірудің әдіс тәсілі жетерлік. Соның бірі бетке арналған тейп орамдарын қолдану. Терінің астындағы май, бұлшық ет астына дейін жету үшін сол нәтижесі қаттырақ 40-50% болу керек. Мысалы, бет ісігін кетіремін десеңіз, онда ешқандай нәтижені жасамаймыз. Анау созылады ғой өзі, соны созбайғына жабыстырамыз.
ал беттін, мысалы, түйіліп қалған қабақты ашу үшін мұқты, сондай 30% нәтижен жасаймыз. Бет көтелетін ол, көріңіз бе, тейптің бірнеше өзінің мақсаттары бар, бетке көмектесетін, сон біліп жабыстырған кезде жақсы нәтижеге жетуге болады. Бүгінде тейпинг әдісі педиатрияда, спортта, косметологияда сәтті қолданылып келеді. Десе де мамандар көмекші әдістерді қолданбай, ұзақ және тұрақты нәтижеге жету қиын екенін алға тартады. Сондықтан массаж сынды бет күтіміне арналған бірнеше процедураларды да күнделікті жасау керек. Бірақ мамандар тұмауратып қалсаңыз не дене қызуы көтерілген кезде, сондай-ақ меңнің үстіне тейп жабыстыруға кеңес бермейді. Кезде біріншілер реакцияға қарап отыру керек. Мына жерге саламыз, бір сағаттай жүреміз, ештеңе қызармаса, немесе құлақтың артындағы нәзіктерге қызармаса, қолдануға болады. Екі қастың ортасын жазуға, түңгіге жабыстыруға болады, тек қана ортасын. Екі қасты тартып ұстауға, күнара жабыстыруға болады. Өйткені күнде жабыстырған кезде бұлшық етіміз еріншек болып кетеді, жұмыс жасамайды ғой. Қатып тұрады бұл енді, ашылып. Сондықтан оны күнде жабыстыруға болмайды. Бұл шөтеріміз жұмыс жасау керек бізде. Аталмыш орамды қолданбас бұрын адам анатомиясы мен физиологиясына негізделген арнайы ережелерді білу маңызды. Себебі жүйесі жасалған тейпинг дұрыс орындалмаған әдіс салдары әжімдердің тереңдеуіне, бет асимметриясына, ісінудің пайда болуына, тер ауруларына, терінің жұқаруына және оның жарақаттануына, тіпті аллергиялық реакцияларға келуі мүмкін. Сондықтан мейлінше сақтықпен қолданыңыз. Негізі дүреден сұрау керек екен. Қалай болды деп, мен осы тейпті жабыстырып көрмеппін, және оның қалай болатынын да білмейді екенмін. Біз еркектерге салсаңдар, бұл тейпті қалай сонда жабыстырасың, соны жабыстырғанмен тең болып тұр, мен үшін оны қалай сұлулық бір келбетін бір сұлуландырады, оны түсінбедім. Мен де түсінбедім шын айтсам. Енді біз ер адамдар тек қана осы маймылдан сәл ғана әдемі болсақ жеткілікті дегенде сөздер бар, енді мен соған келісемін. Маймылдан сәл әдемі болсақ бізге болғаны, ең басы бізге қажет ол ми, ал сендерге сұлулық та мида қажет. Енді жұмысымыз арғай жалғастырайық. Жалғастырмас бұрын, Айнұр, біз бекей қазір екеміз. Біз жарнамаға берейік, содан соң қайта ораламыз. Әзірше біз өзіміздің тақырыптарды талқылайық. Жарнама. Қымбатты көрермен, шағын жарнамадан соң біз сіздерге қайта оралдық. Енді жұмысымызды ары қарай жалғастырамыз. Айнұр, енді әлеуметтік жаңағы желіні талқыладық. Сол әлеуметтік желілерге байланысты ақпараттық технология да дамып келе жатыр. Көп технология жаңағы қол жетімді, оның барлығы адамның өмірін жеңілдетеді. Айтқым келгені, біз қазір сондай керемет мүмкіндіктерге жол тартып бара жатырмыз. Технологияның дамуы алаяқтарға да жол ашқан сияқты өзің. Қалай ойлайсың? Енді оның рас, бүгінде телефонның арқасында оңай жерден олжа табатын өтірішілер өте көп. Бірақ алаяқтар қай заманда болсын аңқау елді қармаққа түсірудің мың сан әдісін білген сияқты. Мысалы бір оқиғаны айтып берейін. 1925 жылы Францияда болған оқиға. Ол кезде енді қайдағы телефон, енді бір авантюрист Эйфель мұнарасы нашар күйде тұр, қала әкімшілігі оны жақын арада бұзады деген хабарламаны газеттен оқып қалады. Сосын тез арада сол мұнараға жақын жерден қымбат қонақ үй жалдап, сол жерге металл сататын ірі 5 саудагерді шақырады. Сөйтіп соның біреуіне Эйфель мұнарасын қыруар қаржыға сатады. Әлгі кісі алданғанын артынша білсе де, оны көп уақытқа дейін айтпапты. Неге айтқан жоқ? Енді ақмақ боп алданып қалғаны содан кейін ұялған шығар. Қызық екен. Менде де бір қызық бар. Ең атақты алаяқтардың бірі Корнелиус Крок деген адам, ол түрмеде отырып «Жасыл алма» деген роман жазыпты. Ол роман тез арада атақты бестселлер болыпты. Ең қызығы бұл роман бастан аяқ Джек Лондон және Марк Твен сияқты бірнеше атақты жазушылардың шығармаларынан құрастырылған екен, көрдің бе? Ебін тапқан екі асайды деген осы. Айнұр, енді көрермендерге бір пайдалы кеңес болсын. Телефон алаяқтарынан қалай қорғану керек? Дәл қазір сіздерге бір арнаған сюжетіңіз бар, соны бірге тамашалайық. Өте қажетті сюжет көрейікші. Алло. Алло, сәлеметсіз бе? Да.
Сізге банк бөлімшесінен хабарласып тұрмын. Сіздің атыңыздан бүгінде біреу несие рәсімдемекші. Осының алдын алу үшін сізге арнайы сілтеме жібердім. Сілтемеден өтіп, СМС кодты айтсаңыз. Көп-көп рахмет. Сау болыңыз. Бүгінде елімізде әр үшінші азамат алаяқтардың тұзағына түсіп сан соғып жатыр. Айла тәсілін үнемі жаңартып отыратын алаяқ саны жыл сайын артпаса азайған емес. Бүгінде олар тұрғындарға хабарласып, мобильді қосымша жүктеуін өтінеді екен. Бұл сіздің есеп шотыңыздағы қаражатты сақтау мақсатында жасалған қауіпсіздік шарасы деп алдайды. Осылайша алаяқтарға сеніп қарыз арқалап кетіп жатқандар қаншама. Ұялы телефон арқылы хабарласып, жаңағы өзіне хабарласқан кезде бірінші кезекте жәбірленушілер оның қазақ тілімен сөйлесуге әрекет жасау керек. Неге десеңіз, бізде көп жағдайда алаяқтардың барлығы шетел елінен, Ресей елінен, немесе басқа мемлекеттерден де жасалып жатыр, сол жақтан болуы мүмкін. Екіншіден, бізде алаяқтардың көбісі хабарласқан кезде ұялы телефонына сізге банк тарапынан несие тағайындалғандығы туралы хабарлайды. Сол кезде мына телефоны ар жағында тұрған жәбірленуші ешқандай несие тапсырыс бермегенін айтады. Сол кезде сіздің атыңыздан онда басқа адам рәсімдеп жатқан болу керек. Онда сізге банк тарапынан қауіпсіздік қызметкерлері хабарласады онда. Сол кезде сол кісіге бәрін түсіндіріп айтасың дегендей телефонды қойып, артынша сол банк қызметкер рөлін атқаратын адам хабарласады. Ешқандай біреу рәсімдеп атыңнан ақша алып кетпеуі туралы жаңағы тосқауылдар қоюдың әрекетіне көшеді. Яғни мені айтқан талаптарымды сіз орындап отырыңыз дейді. Сөйтіп бұл азаматқа мына жәбірленушіге өзінің жеке басының деректерін жинай бастайды. Сөйтіп жасап келіп артынан өзіне несие рәсімделіп кеткенін бірақ біледі. Яғни ол сол телефон ар жағында тұрған алаяқ өзіне керек ақпараттың барлығын ол адамнан алып алады. Әңгіме барысында екінші тарап күдік тудырса, бірден диктофон қосыңыз. Содан соң қандай ұйымнан хабарласқанын анықтаңыз. Айтқанын мұқият тыңдаған соң... Жарайды, мен сізге кейінірек хабарласайын. Аха, сау болыңыз. Күдіктінің айтқанын орындамас бұрын тұтқаны қойып, ақпараттың рас өтірігіне көз жеткізіп алған дұрыс. Ол үшін аталған мекеменің ресми нөміріне хабарласу қажет. Жалған ақпарат екені анықталса, бірден тиісті мекемеге жүгініңіз. Бұндай жағдайда тез арада банктің қызметкеріне барып арыз түсіру керек, және де полиция басқармасына арыздану керек өзінің алданғандығы туралы мәліметті. Сол кезде ол жаңа ақшаны рәсімдеп үлгерген адам мүмкін ақшаны алып та үлгермей қалуы мүмкін. Сондай кезде соны алдын алу үшін тез арада банк қызметкеріне жүгіну керек. Ал егер де шын мәнінде осындай азаматтар, алаяқтар хабарласып, өзі айта бастаған кезінде, сіз оларға өзіңнің жеке деректерің туралы бірде-бір мәлімет бермеуіңіз керек. Айтпақшы, алаяқтар сізден бірнеше мәлімет сұрайды. Ескеріңіз, ЖСН және банк карточкасының нөмірін, сондай ақ картаның артындағы үш санды ешкімге айтуға болмайды. Психологтардың айтуынша, алаяқтардың арбауына 18 жастағы жастар мен егде жастағы қариялар ілігеді екен. Мамандар күдікті біреу қоңырау шалса, сабырлық сақтауға кеңес береді. Айтпақшы, біз ұсынған қарсы сұрақтарды қоюды ұмытпаңыз. Шынымен де өте тамаша сюжет, өте қажетті, өйткені елдің шынымен екінің бірі алданып жатыр қазір. Дұрыс айтасыңдар. Бізді менің мамамды, мама ренжімеңіз, бірақ сіз алданып қалдыңыз жақында. Алданбаңыздар, ең бастысы таңғы студия бағдарламасы. Біздің әріптестеріміз сіздерге осындай пайдалы, бағдарламада пайдалы кеңестермен, пайдалы бейнематериалдармен бөлісуге әрқашанда дайын. Сіздерге тек қана таңертең бізбен оянсаңыздар болғаны. Ал енді біз жұмысымызды ары қарай жалғастырамыз. Байқадың ба, Айнұр, бүгін бізде дүрияның бенефисі. Кәдімгідей, иә. Кәдімгідей, дүриямен бастап, дүриямен жалғастырып, дүриямен аяқтайын деп жатырмыз. Ендеше дәл қазір, иә, дүрияны тағы да шақырайық. Байланысқа қосайық. Жақсы жаңалықтарым бар дейді. Дүрия, қайырлы таң. Дүрия, қайырлы таң. Қайдасың, дүрия? Дүрия? Дүрия. Дүрия қосылып жатқан сияқты? Қосылып жатқан секілді, бірақ енді дүрия қосылып жатқан болса, мен жақсы жаңалықтарымды өзім айта кетейін. Жақсы. Кеше ғана осы 2-3 күн болды, чемпионат әлем додасыны, футболдан әлем додасы басталды. Сонымен түнімен көреміз енді. Ер адамдар бізді түсінерін шығар. Сонымен түнімен қуанып, өзіміздің жаңағы команданы таңдаймыз. Солардың жеңісімен бірге қуанамыз, жеңілсе бірге жылаймыз деген сияқты. Бүгін менің керемет Англия құрама командам жеңіске жетіп, кеше түнде мен шын мәнінде де бір керемет көңілде отырмын.
Міне осы жаңалықпен бөлісің белген бар болғаны. Бәрекелі тамаша. Сіздерге қызық емес, Айнұрға тіптіз қолған жоқ. Маған қызық емес, мен футболмен айналыспаймын. Ол маған қызық емес, мүлдемге, бірақ дегенмен дәл қазір жаңалық. Дүрияның жаңалықтары қызық болады сияқты саған. Дүрия, қайырлы таң, саламатсың ба? Қайырлы таң, Бауыржанаға, қайырлы таң, Айнұр. Бүгін сағындырып, күттіріп шығайын дедім тікелей эфирге. Сен не ғой, сен неғыса үйтпе, мақма? Бүгін бенефисім өтіп жатыр, онда еркелік болады меніңше. Рұқсат етесіздер ғой, бастысы. Дұрыс, бәрекелді. Бүгін сенің күнің. Жалпы, Дүрия, мен шын менде сені бір бағдарламада осынша мәрте көрмеппін. Айтағыш, жалпы қандай сезімдесің, сенде бенефис болған қалай? Өте керемет, бақыттымын. Жоқ, сен оданда бұлай сұра. Сен бүгінгі эфирге қанша қаржы алдың, қанша ақы алдың, гонорарын қандай деп, соны сұрасаңшы? Яқ, сен байыдың ғой бір сөзбен айтқанда. Жалпы гонорарыма қатысты ақпаратты айтуды дұрыс санаймын. Дұрыс көрмін. Олай болса, жаңалық қандай сол жағдайда? Жақсы жаңалықтармен бөліссең. Ендеше бастайық, 20 қараша елімізде кезектен тыс президент сайлауы өтті. Мен ойлаймын, біздің жүргізушілер, яғни сіздерде еліміз үшін айтулы осындай күнде бейжай қалмай, міндетті түрде дауыс беруге барғандарыңызға сенімдімін. Ал көпшіліктің дауыс беруінің нәтижесіне орай мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев өзінің президенттік лауазымын сақтап қала алды. Шын жүректен қуаныштымыз. Енді біздің елде сайлау өтіп жатқан кезде кәсіпкер Илон Маскты арнайы сайлау өткізді. Нақтырақ айтсақ, сауалнама жүргізді. Естеріңізде болса, 2021 жылы ақыштың экс-президенті Дональд Трампты Твиттерде блоктап тастаған еді. Және дәл осы ақыштың экс-президенті Дональд Трампты блоктан шығаруға қатысты арнайы сауалнама жүргізді. Бұрынғы президент Дональд Трампты қайтару деп жазып, екі жауап нұсқасын ұсынды. Я немесе жоқ. Және бұл постты 15 миллионнан астам адам көрген екен, және дауыс берушілердің 51,8% Дональд Трампқа парақшасын қайтаруды қолдаса, 41,2% қарсы шыққан екен. Нәтижесінде Дональд Трампқа өзінің парақшасы қайтарылды, және өзінің президенттік лауазымы кезінде 26 мыңнан астам твит жариялаған, және күніне орта есеппен 16 твит жазған екен. Меніңше, әлеуметтік желінің Твиттердің ең белсенді оқырмандарының бірі, сол себептен қайта осы белсенділікпен оралады деген сенімдеміз. Сіздер де мұндай пост жарияламайсыздар күніне, солай ғой? Жоқ, негізі Илон Маск меніңше осы Твиттерді өзіне былайша айтқанда прикол үшін алған сияқты негізінде. Бай адамдардың өзінің ойыншықтары болады ғой, сол сияқты. Твиттер өзінің ойыншығы. Бірақ кеше шын мәнінде де менде бұл жаңалықты естіген болатынмын. Дональд Трампты сол жаңағы Твиттердағы парақшасын қайта жүзеге қосты. Бір күнде 9 миллионға жуық оқырман қайта жазылыпты дейді. Бұл деген менің ойымша өзі бір рекорд. Иә, дұрыс айтасыз. Негізі Илон Маск менің де инстаграмымды алып, твиттерімді алып, одан кейін қайтарып берсеңіз. Сен кім жабық па? Хайп болу үшін, иә. Сен твиттерде барсың ба? Ол үшін сіз күніне орта есеппен 16 твит жариялау керексіз. Орта есеппен. Твит дегенде сол жандағы пост салу керек па? Иә, твит дегенде жаман, иә. Бәсе, түсінікті, біз Твиттерді түсінбейміз, біз әлі ТикТоктың заманында жүрміз. Керемет, бәрекелді, ары қарай, тағы да. Келесі жаңалық, Алматыда көп қабатты үйлердің бірінде өрт сөндірушілерге арналған мурал салынды. Және бұл Жетісу аудандық әкім аппараты және аудандық төтенше жағдайлар басқармасының бірлескен жобасы Артнысан Айнабұлақ шағын ауданында салынған. Және муралда шарпыған оттан кішкентай қызды құтқарып келе жатқан өрт сөндіруші бейнеленген. Меніңше керемет бастама, себебі отан алдына берген антына қашанда берік мамандар. Сөзім дәлелсіз болмасын, бірер күн бұрын Елордада көп қабатты үйлердің бірінде шыққан от кезінде өрт сөндірушілер 5 адамның өмірін құтқарып қалды. Және тоқталып айта кету керек шығар, сол кезде 3 адамның өмірін Асқар Забикулин құтқарып өзінің өмірін қиған еді. Және осыған орай мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев өрт сөндірушілердің осында ерлігін мәңгі есте сақтау мақсатында Елордадағы бір көшеге Асқар Забикулиннің есімін беріп, бюст салу туралы ұсыныс білдірді. Және орындалады деген сенімдеміз. Ер есімі қашанда ел есінде, бейбіт күннің батырларына алғыс білдіреміз. Иә, дұрыс айтасың, өте жақсы бастама. Біздің арамызда да батырлар өте көп. Енді біз шын жүректен бұл шешімді құптаймыз, қолдаймыз. Осындай біздің ер азаматтарымыз көп болсын дейміз. Ал келесі жаңалық? Келесі жаңалық, стрит фотограф, яғни көшеде кездейсоқ суреттерді түсіретін жан жайлы болмақ. Жалпы бір бүтін
оннан 3 миллион подписчик оқырман жинаған екен. Дәл осындай контентінің арқасында Семен есімді фотограф және байқасаңыздар, осылай кенеттен қазақ қыздарын суретке түсіріп, олардың сұлығын камера арқылы жеткізген екен. Дәл осындай суреттер арқылы кішкене хейтке де тап болып жатты, десе де меніңше еш әбестігі жоқ. Себебі шынайы суреттер арнайы дайындықты қажет етпейді, шынайы эмоция, шынайы бақытты сәттерді көрсете алатын суреттер. Енді мүмкін тіпті біздің эфирге, студияға қонаққа да келер, және біздің де осындай кездейсоқ суреттеріміз дәл осы жанның парақшасында пайда олар. Қалай ойлайсыздар? Бәрекелді. Және біздің қазақ қыздарымыз деген ең сұлу, сол себепті біздің қазақ қыздарымыздың бейнесін бүкіл әлемге үйістіп көрсету керек, таныту керек. Бәрекелді. Қолдаймын. Қолдаймын. Дүрия, саған көп-көп рахмет, жаңалықтарың өте жақсы. Сіздерге рахмет. Жақсы күндеріміз көп болсын, сені бейсенбі күні тағы да күтеміз, жаңалықтарың одан да қызық, одан да жарқын болсын. Рахмет. Міндетті түрде келесі кездескенше. Жақсы. Ал қымбатты көрермен, Айнұр, біз не істейміз ары қарай? Біз жарнамаға кезек береміз, алыстамаңыздар. Кеттік. Я, қымбатты көрермен, шағын жарнамадан соң біз сіздерге қайта оралдық. Алматы арнасының тікелей эфирінде таңғы студия бағдарламасы. Біз жұмысымызды ары қарай жалғастырамыз. Я, елімізде 7 миллионнан астам адамның банк пен қаржы ұйымдарында несиесі бар. Бүгін біз микронесие тақырыбын талқылаймыз. Я, осы мақсатта студиямызға несие заңгері Гүлзат Мергенқызын шақырды. Гүлзат ханым, қайырлы таң. Қайырлы таң. Қалыңыз қалай, қалай ояндыңыз, бәрі жақсы ма, көңіл күй? Бәрі жақсы. Тамаша. Кредитіңіз бар ма? Кредитім жоқ. Ай, жарай, сендеше сізбен осы тақырыпты біз талқылайық. Өйткені бізде де жоқ дейсің ғой, ә? Бізде де жоқ, менде бар. Жарай, қалжындар. Енді Гүлзат ханым, жалпы 28 мың қазақстандықтың қаржы ұйымдарындағы осы кредиттер кешіріледі дейді. Сол толықтай кешіріле ма? Түсіндіріп берсеңіз бізге. Басымен мынаны айтып өтейін. Бұл кімнен шыққан бастама? Бұл депутаттың берген ұсынысынан шыққан бастама. Жалпы бұл 28 мың адамның ішінде адамның кредит кешіріле ма деп жатыр ғой. Бұл жерде көп адамдар шатасып жатыр, банктегі қарыздарымда кешіріліп кетуі мүмкін деген. Өткен 2019 жылы осындай бір кредиттер кешірілді ғой. Енді 28 мың адамның ішіндегі кредиттер ол ішінара кешіруі мүмкін. Қандай критерий? Толықтай емес. Мысалы ретінде айтайын, 90% төлеп тастаған адамның кредиті кешірілуі мүмкін. Сіздер ойлап қалмаңыздыр, мен бүгін 150 мың теңге алдым. Ертең кешіріледі. Ертең ол кешіріледі. Немесе мен 150 мың теңге алдым, 100 мыңын төледім, 50 мың теңгесі кешіріле ма? Олай да болмайды. Мысалы, онлайн займ ол мемлекеттік орын емес. Мемлекет оған қаржы бөлмейді. Ол өзі жеке меншік. Онлайн займ аты айтып тұр. Микроқаржы ұйым. Микроқаржы ұйым қаржы ұйымның заңы бар. 9-2 деген бабында ол нақты жазылған. Ол жерде айтылған. Үстіндегі үстемақысы, өсімпұл, тағы да басқа ақылар бар ғой. Соларды кешіру мүмкін. Олардың құқықтары бар кешіруге. Және олардың процент қоюға құқықтары бар. 56%-ға дейін. Енді нақты сұрақ, банктегі қарыз, немесе ипотека, депозитте жаңағы қарыздар бар ғой басқа да. Олар кешірілмейді. Оны ойдан шығарып тастау керек. Тек қана онлайн займ кешіріледі. Оның үстінде тек көп балалы ана болуы мүмкін, мүгедектігі, жұмыстан шығып қалғандығы туралы, екінші қайтып жұмысқа тұра алмайтындығы туралы анықталған жағдайда. Бірақ толық сіздің алған 100 мың теңге ақшаңыз, немесе 50 мың теңге ақшаңыз кешірілмейді. Ол 2 мың теңгеңіз қалып қойған, айтады ғой, қалдыққа кредиттер, ол уже не үшін кешіріледі деген сұраққа жауап беріп кетейін, не? Ол, мысалы, микроқаржы ұйымы уже сотқа бере алмайды, немесе нотариальный надпись атқару парағы дейді, оны шығара алмайды, одан мүмкіндік жоқ, звондайды, но мүмкіндік жоқ төлеуге, 2000 теңгені төлемейді, например. Сондай қарыздарды ғана кешіру мүмкін. Ал бұлай, халықтың ойындағыдай менің алған 100 мың теңгем кешіріліп кетеді, немесе кешегі алған 20 мың теңгем сол аймен кешіріліп кетеді деген мүмкін емес нәрсе. Бұл менің ойымша, дәл осы бастаманың өзі, сайлауға дейінгі бастама болып тұр ғой шындық, менің ойымша бұл халықты тек көңілдендіру ғана деп ойлаймын. Толық кешірілмейді.
Ал енді жалпы осы несиесін төлей алмай жүрген азаматтарға жағдайын жеңілдетуге тағы да қандай жолдар бар? Несиесін төлей алмай жүрген адамдарға жағдай жеңілдету. Несиесін уақытында төлей алмай жүрген азаматтарға. Ол кісілерге алдын онда заңда қарастырылған. Егер несиесін уақытында төлей алмай жүрген адам проценті өсіп кетті. Ондай адамдар банкке барып, өтініш хат жазу керек. Егер банк тарапынан ешқандай жауап бермесе, онда қаржы нарығын реттеу департаментіне хат жазу керек. Егер одан болмаса, президентке хат жазсын, онда мүмкіндіктер бар. Негізі әр нәрсенің шығу жолдары бар. Егер де мысалы микронесие алатын азаматтар бірінші кезекте нені ескеру керек? Өзінің бір шарттары бар ма? Біле білмейтін. Мен осы мәселе бойынша жиі айтып жүремін. Көбіне жастар алады микроқаржы. Қазір қарап тұрсаң, жаста үлкенде алып жатыр, иә? Өткен не үшін жетіспегендігі үшін. Бір қарызды жабу үшін екінші қарызға ақша алып жатады, иә? Басты ескеру керек дүние ол қай жерден алып жатыр. Келісімшарт бар ма? Афиорта деп айтады, ол келісімшартты микроқаржы ұйымы қолына бермейді, бәрі электронды түрде. Сол афиортаны жастар ашып қарамайды келісімшартты. Келісімшартты ашып қарасаңыз, қанша пайыз қосатыны, қанша уақытта хабарласатыны, қанша уақытта коллекторға өтетіні, және қанша сумаға дейін қосатындығы туралы нақты жазылған. Ол қазір заң бар. Осыдан біраз жылдар бұрын микроқаржы ұйымдарында ешқандай лицензия болмаған. Олар өздерінің қалауынша 8, 9, 10, 7% дейін ақы қосып отырды, үстем ақысын. Ал қазір 56% астам ақы қоса алмайды. Осы жаңа айтып отырсыз, үстем ақысы өте жоғары, негізінде. Оның заңдық негізі бар ма? Микроқаржы ұйымының заңдық негізі 56%-ға дейін қосуға құқықтары бар. Мысалы, 100 мың алдыңыз ба? Сіз уақытында төлемедіңіз ба? 100 мыңға дейін өсіп кетеді. Ал сіз жаңа жастар көп алады дедіңіз. Статистика бойынша, статистика нақтырақ айтсаңыз, қанша жастағы адамдар қазіргі кезде көп несие алады? Қазіргі 18 жастан бастап, 33-34 жасқа дейінгі орта жастағы, жастар көбіне алатын осы кісілер. Ал кейінірек қарап отырсақ, уже үлкен кісілерде алып жатыр бұл ақшаны. Өйткені, қай жерде рекламаны ашып қарасаң, онлайн зайым, сізге ешқандай құжатты рәсімдемей онлайн зайым береміз деген жарнамаға алданып алып жатыр. Ал осының салдарынан кредит алып беремін деп алдап адамдарға да кредит алғызып жатыр. Дәл осының салдарынан себепсіз кредитке ұрынып қалып жатыр. Себепсіз дегеніміз, ол адам кредит алмайды, бірақ ол адамның үстінен кредит алып тастап жатқан жайлар өте көп. Сондықтан да онлайн зайым аламын деп қарызға батып кетпеуді айтар едім. Енді осында микроқаржы ұйымдарын жалпы кім тексереді? Тексеріс бар ма оларда? Микроқаржы ұйымдарын қаржы нарығын реттеу департаменті тексереді. Қаржы нарығын реттеу департаменті? Агенттігі тексереді. Департамент агенттік бір ғой тексереді. Жалпы ол мемлекеттік емес ұйымдар. Мемлекет оған қарамайды. Ол жеке шелендірілген дүние. Түсінікті. Енді өзіңіз сіз несие заңгерісіз, несие. Сіздің жұмысыңызға не кіреді сонда? Сіздің басты міндетіңіз қандай? Менің басты міндетім барынша адамдарға кредиттің алмау керектігін түсіндіремін. Және барынша сол пайызы, өсіп кеткен пайызын артық заңсыз болса алып тастауға көмектесемін. Болмаса, сотта заңсыз шешім шығарып қойса соларға көмектесемін. Осындай салалармен, енді заңгер болғаннан кейін тек несиемен ғана емес, түрлі саламен де жұмыс жасаймыз. Көбінесе сіздің алдыңызға қандай мәселелермен келеді? Көбінесе менің алдыма ипотека, сосын автонесие, одан басқа тағы да онлайн займ, банктегі қарызым, сосын бұрынғы Альянс банктағы қарызым әлі өсіп кетті деп, сондай мен келеді. Сосын именно осы ситуацияға байланысты жақындағанда менде болды. Даже бұның видеосында менде бар. Автонесие деп айтып жатыр қой. Автонесие бойынша бір клиент машина алған. Карантиннің кезінде саудасы болмағандықтан, ол несиесін төлей алмай қалды. Сондағы төлей алмаған 3 ай, 4 ай ғана екен. Ал коллекторский компанияның қызметкерлері жаңағы машинаның енді хозяин деп айтады, ол егесін екі жақтан қысып, как кинодағы рекеттер секілді қысып тұрып ұстап, жан-жағына машина қойып, қорқыту әрекеттерін жасаған. Бұл туралы менде видеолар бар. Сөйтіп, ішіндегі бала-шағасымен қорқытқан. 102 дейді, қызметкерлерді шақырғанда, ол кісілерге де бағым
алынбаған, машинесінің кілтін алып та қойған, және сол мәселе бойынша 102-ге біз арышағым түсіргенде, ол қараусыз қалды. Заңсыздық бұның бәрі, вот, мінекей. Осы заңды білмегенінің кесірінен сол коллектордың тоқтатқаны тоқтап тұр. Ал мен айтар едім, егер коллекторский компанияның қызметкерлері звандап, мазалап, қорқытып, звандап жатса, немесе көшеден тоқтатып алып жатса, немесе тағы да бір шаралар қолданса, бұның бәрі заңсыз екенін ескерген жөн. Сонда осы мәселе немен бітті, немен аяқталды? Бұл мәселе қаржы нарығын реттеу департаментіне және сол Каспи банк айта өтейін, расымен сол банкке хат жазылды. Жауабын күтудеміз. Ең бастысы, барлығы жақсы болсын, жақсы аяқталсын. Сіздің көмегіңіз енді шын мәнінде де әркімге қажет. Жұмысыңыз алға баса берсін дейміз. Келгеніңізге рахмет. Осындай керемет сұхбаттасып, тәжірибеңізбен, ақылыңызбен бөліскеніңізге жақсы күндерде көріскенше. Тек қана жақсылық болсын. Ал құрметті көрермен, дәл қазір бізде жарнама. Көрермен, таңғы студия төрінде жас әнші, гитарист Нұртуған Қазиев. Студиямызға қош келдіңіз, Нұртуған. Қалыңыз қалай? Жақсы, Алла шүкір. Қалай ояндыңыз, кеше матч көрдіңіз ба? Футбол көріп жүрсің ба өзің жалпы? Жоқ, футболға қызықпаймын өзім жалпы, табиғатым. Табиғатым? Мен сияқты екен, Нұртуған. Футболға онша немесе. Неге қызығасыз сонда? Біз қызығатын сол. Рыбалка, сондай сияқтар сөйлеп. Мен қалай сөйлесем енді мен сені? Футболға қызықпасаң мен қалай сөйлесем сені? Тоқтар Бауыржан, жасыңыз нешеде? 24-те жасым. Рыбалка дейді, 24 жаста рыбалка дейді. Естідің ба? Естідім, бірақ 40-тан асқан кезде негізі сондай бір, көбінесе ағаларымызда сондай бір қызығушылық туып жатады. Бірақ дегенмен сен ерекше адамсың, өйткені сен өнер адамсың. Ал әңгімеміз осылай, футболды көрмейсің? Көрмейм, иә. Аха, енді мына гитара деп жатсың, гитарамен қанша жыл болды айналысып жүргеніңе, ойнап жүргеніңе, шертіп жүргеніңе? Өтірік айтпасам, 8 жыл болып қалды, 8 жылдан бері айналысам, иә. Аха, бұл өзіңнің таңдауың болды ма, әлде біреу саған жол сілтеді ма? Достарым жол сілтеген негізі. Көрсеткен, бүйткен деген сияқты қызығып. Сонда сен өзің гитарада ойнауды армандамағандың? Жоқ, мен ондай қызықпан музыкаға негізі жалпы өзім. Неге қызықтың? Мен суретке қызыққам, сурет салатығым негізі мектепте. Ал қазір? Қазір осы тойда, әр балада. Өзің қай жақтың жігітісің? Мен Өзбекстанның тумасымын негізі. Алматыда көшіп келгеніме бір 5 жылдай болып қалды. 5 жылдан бері, иә, Алматыда. Ал енді ата-анаңда өнер бар ма негізінде? Дегенмен сурет саласың, иә, мүмкін тағы бір өнерлі жандар бар шығар. Өзі анам музыкант өзі негізі. 5-6 аспапта ойнайды жалпы. Кішкентайдан үйреткен жалпы былай. Өнер тым алыс емес екен. Енді өзің кавер әндер орындайсың. Иә, кавер әндер. Неге кавер әндер және көбінесе сен кімнің әндерін орындайсың? Шетелдіктерді де орындайтыныңды білеміз, бірақ енді өзіңе, жүрегіңе бір ерекше жақын жанр қандай? Жанр қалай жанр болғанда? Қазір айтқан кезде кімдердің әндерін көбірек таңдайсың? Мен жалпы Қуандық ағаларымыздың әндерін жақсы айтамын, ескі әндерді. Классиканы жақсы көресің демек, иә? Аха, аха. Енді өзің TikTok-та бар екенсің. Иә. Ең көп лайк жинаған қандай ән? Әке туралы әнім жинады ғой деймін. Әке туралы. Сол енді әнім. Қателеспесем. Сол әнді қазір біздің көрермендерге орындап берсең, бір шумағым қайырмасын. Әрине. Шумақ бір қайырма. Қандай әке ма жаңағы? Иә. Аспан тау, асқар тау мен талласар майда. Есейі бір жетсемдей бала санайда. Анасы бар адамдар қартаймайды ғой. Әкесі бар адамдар Алла сармайды. Әкесін асқар тауып еңселісің. Қадыр мен қасиеттен өлшемісің. Ала таудай басында ала сартпай адам болып келемен мен сен үшін. Деген сияқты. Керемет. Мына даусың баритон екен.
Баритон, өзіңе қараса ұқсамайды, бірақ ішінде кәдімгі күш жатыр да, өйткені баритон деген көрінесе ана толықтау деген адамдар. Негізі, бауыржан, рыбалкаға баратын адамдар баритон болу керек. Баритон болу керек. Олардың сақал мұрты өсіп отыру керек. Қалжындаймыз. Енді сенбеймін, келмеймін деген әнің авторлығаның ба? Е, авторлығаным өзім жазғам. Әнді жазасың? Әнін сөзін өзім жазғам, иә. Енді айтып берші шығу тарихын, өзің ән жазады екенсің. Айтса біздің көрермен білсін ба, сен аз сөйлейді екенсің. Сен аз сөйлейді екенсің. Жақсылап тұрып, жақсылап жауап берші бізге. Миымды ашып жібердің ғой, бай деп тоқтатамай отырып қой сен. Екі жақтан екі сұрақ келіп жатқан. Дайын бол, өмір деген үш жақтан ертең ұрады, төрт жақтан ұрады. Дұрыс айтасыз. Келмеймін, жалпы әнге тоқтайтын болсақ, 2017-те шыққан ән, жалпы өзім қателеспесем 2016-ның аяқтары жаздым ғой, сол енді отырып үйде өзім шай ішіп отырып деген сияқты шабыт келіп кетті. Енді шабыт келді, анан ән шығарамын. Жалпы әндерім бар, былай да шығаратын бұйырса алла қаласа жарық көріп жатыр уақыттарда. Керемет. Ал енді осы өнерден басқа тағы немен айналысасың? Хоббиің бар ма? Балықтан басқа, балық аулаудан басқа? Ұйықтаған жақсы көремін. Әріптес, әріптес, егеміз енді бір нәрсені ұнатады екенбіз. Жалпы осы біздің эстрадамыздағы әншілерге ән жазасың ба, әлде ойда бар ма, ұсын түсіп жатыр ма? Негізі бір-екі бауырма берген, ән бергенде шығармады әлі. Кімдер? Танимыз ба біз, әлде енден шығып келатқан өнер ба? Жоқ, танымайсыздар, енді-енді бұйырса. Көп танымал емес, әшейін жанында жүрген жігіттер. Нұртуған, мынандай сұрақ. Қарашы, енді сен өзің гитара шертесің. Біздің эстрадамызда гитараны мықты ойнайтын жандар бар. Кімді үлгі тұтасың? Мен негізі жасырмай ақ қояйын, елік дегенім Нұрым Қуаныш дейтін бауырымыз болған. Сол жігітке еліктеп осы гитараны ұстағанбыз, қарап жаңағыдай. Ол кезде андай ютуб жоқ қой, ВК деген нәрсе бар ғой, ВК-дан қарап видеоларын. Иә, дұрыс айтасыз. Сол кезде содан қызығып кәдімгі үлгі болған негізі жалпы өзіме, үйренуіме себеп болған жақсы жігіт былай өзі. Иә. Ал енді инста парақшаңда бірге ән айтып жүрген жігіттер бар, достарың. Ол қандай жігіттер? Олар жақсы жігіттер. Түсіндің ба, Айнұр, олар жақсы жігіттер. Кімдер негізі, кімдер олар? Әншілер ме? Бұйырса болашақ әншілер. Әріптестер ме? Жоқ, жалпы болашақ әншілер. Достарым, бауырларым жақын осы Алматыға келгелі бер. Жанымда поддержка беріп, қиналсам көмек қолын беріп жүрген жандар. Ал сен кіммен тұрасың қазір осында? Мен өзім жалғыз тұрамын негізі қалада. Негізінде, мен түсінгенім, Нұртуған қатты көп ашыла бермейді екенсі. Өйткені сен сияқты азаматтар көп сөйлемейді, олар әнмен жеткізеді барлығы, дұрыс қой. Ендеше, қазір сенің тағы бір ән сұрасақ. Ең өзіңнің сүйікті репертуарыңдағы, я болмаса жаңағы кавер орындайсың ғой, солардан өзіңе жүрегіңе жақын қандай ән бар? Жүрегіме жақын енді Өзбекстан бір әні оған, жалпы айта кетсем, ютубқа түсіп хит болған жақсы бір әнім бар, келсең ярым деген. Орындап берейін енді. Түсінбеуіңіз мүмкін, бірақ кішкене қошеметтеп, қошеметтеп жақсы болады. Интизар оғрыңда болым деп ана, ләйлігім ұшқанға салдым бұл жана, қарысың езім келсені ярым. Ярсана бағландым келсені жаным, интизар оғрымда болдым деп ано, лейлігім ұшқанға салдым бұл жана, қарыштың езізім келсені ярым. Ярсана бағландым келсені жаным, сен менің арызуларым әм бақарым языр, сен менің арызуларым бір сүрін ауазыр. Орнышым үйрегімнің түрлі нәзін, ярсана бағландым келсені жаным. Кірпіклерің оқ тілеплерің балы, көзерің қарашы яржаным алы. Аймен кешпеште көзіңді қалы, мәқыңа бағландым келсені жаным. Сен менің арызуларым әм бақарым языр, сен менің арызуларым бір шырын ауазыр. Орнышым үйрегіңе мұң түрлі нәзін, ярсана бағландым келсені жаным. Мәдуба, мәдуба. Жауап бермесе де, шынымен де, әнмен көп нәрсе жеткізді. Сүнбесек те жүрекпен. Жаңағы қойған сұрағымыздың жауабын бәрін жаңағы түсініп қойбыз жаңағы. Жаңағы өзбекше дедің бе? Жоқ, түркменнің әні негізі. Бірақ өзбекше деп айтып ба? Ішінде өзбекше сөздері бар, араласқан негізі.
Халықаралқан. Білесің бі, қазір біз көптеген әндерді осы жаңағы өзбек бауырларымыздан, қырғыз бауырларымыздан алмыз, және олар хит болады бізде. Дәл осы әнді қазақша айту ойда бар ма? Ойда бар негізі, жалпы өзім жартысын қазақшалай жазғам. Просто авторымен кішкене келіспей жатырық. Авторымен тіл табыспаған сияқтысыңдар ма? Иә, енді. Өйткені сен көп сөйлейсің. Негізі жақсы ән. Мен айтайын деген, бұл хит болуы әбден мүмкін. Әсіресе қазіргі кезде TikTok желісіне хух деп шықса, бірден хит болып кететін ән. Пақ етеді. Сондықтан да тезірек жаңағы досыңмен келісіп, сол кісімен келісіп, авторымен. Бір сөзбен айтқан кезде, Нұртуған, мен саған барлық жақсылық тілеймін. Неге білесің бе? Өйткені сен нағыз өнер адамсың. Сен жүрекпен сөйлейтін адамсың. Жүрекпен сөйлейсің. Дәл қазір осында жүрекпен біздің Алматы арнасының таңғы студия бағдарламасын көрермендеріне жүрекпен бір тілек айтшы. Көрермендерге айтарым, алдын ала ассалаума ғалекім баршаларыңызға, денсаулықтарыңыз мықты болсын, ешқашан сынбаңыздар, тек жақсылық болсын. Халқымызда сөз бар ғой, болмасын деген адам оңбасын, бір Алла қолдасын дейді. Сонда ең бастысы ата-анамыз аман болсын. Бауырларымыз, денсаулығымыз жақсы болсын. Қалғанын табылар енді, қалған қолдаса Алла. Дұрыс айтасың. Жаста болса осындай мағынасы ауыр сөздер, тілектер сенің тарапыңнан әдеп естіледі. Көп рахмет. Нұртуған, келгеніңе рахмет. Енді өнерің өрге жүрсін. Келесі біз сен бағдарлама шақырған кезде көптеген өзіңнің жақсы жаңалықтарымен бөлісуді нәсіп етсін. Рахмет, Нұртуған. Рахмет. Құрметті көрермен, дәл қазір бізде жарнама, содан соң сіздерге қайта ораламыз. Құрметті көрермен, әне міне дегенше эфиріміз аяқталып келе жатыр. Өз мәресіне жетті. Біз бір нәрсені ұмытып кетіппіз бүгін, Айнұр. Бүгін біз нәрсені ұмытып кетіппіз, бірақ ең маңызды нәрсе бүгін Айнұрдың қызы Дарияның туған күні. Құрметті көрермен, шын жүректен қызыңды құттықтаймыз. Дені сау болсын, сен сияқты пысық болсын, папасы сияқты мықты болсын. Айтеуірі дені сау болып, сендерді қуантып жүресің. Дәрюша, туған күнімен біз сені жақсы көреміз. Таң студия бағдарламасының барлық шарылымын мына жерден көре аласыздар. Арнамызға жазылып, лайк басыңыздар.